Тәуелсіздік күні жаңа жыл деп, бірнеше күн демалатын қазақстандықтар жан жаққа ағылатыны анық. Алайда билет жоқ, бар болса бағасы бұрынғыдан екі еседей қымбаттап кеткен. Сөйтсек, пойыз қожайындары өзінің жеке пайдасына қарай билет құнын қымбаттата алады екен. Ал олар реттеуге үкімет дәрменсіз болып шықты. Жауапты мамандардың айтуынша, аз уақыттың ішінде 2-3 есеге қымбаттаған билеттер коммерциялық пойыздарға тиесілі. Олардың қатарында тұлпар-тальго вагондарынан құралған Қазақстан темір жолы компаниясының пойыздары да бар. Яғни олар шығындарын жабу үшін деп қалаған бағаны қоя салатын көрінеді. Үкімет тек мемлекет тарапынан субсидияланатын пойыздардағы жолақы саясатын реттей алады. Дегенмен азаматтар қызу талқылап жатқаннан кейін бұл мәселе бойынша тексеріс басталыпты. Бірақ бағаны негізсіз қымбаттатқандар қандай жауапкершілікке тартылатыны белгісіз. Қолданыстағы заң қолдарын байлап отыр. Тиісті заңнамаға өзгеріс енгізіп, субсидиялық маршрут секілді коммерциялық маршруттарда да бағаны белгілеу методикасын қабылдаймыз міндетті түрде. Осындай заңнамаға өзгеріс енгіземіз. Өйткені бұндай проблемалық мәселелер қайталанбауы керек біздің ойымызша.